Екінші дүниежүзілік соғыста отан үшін от кешкен ардагерлер қатары сиреп барады. Бір жыл бұрын елімізде 222 майдангер болса, бүгінде олардың саны небәрі 148. Оның 11-і Түркістан облысында. Айта кетсек, биыл екінші дүниежүзілік соғыстын аяқталып, женіске қол жеткізгенімізге 79 жыл. Бүгін елордада өткен мерекелік жиында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев женіс күнін жақындатуға атсалысқан майдангерлер мен тыл еңбеккерлеріне әрқашан құрмет көрсетілетінін айтты. Ендеше ел үшін туған ерлерге мемлекет тарапынан қандай қолдау бар? Оларға қандай әлеуметтік төлемдер мен жеңілдіктер қарастырылған? Жалпы ардагерлерімізге тиісті құрмет көрсетіліп жүр ме? Бірге саралып көрелік. Бұқаралық ақпарат құралдары еркін болу керек. Билік пен халықтың арасындағы тиімді байланыс арнасы бола отырып, елдегі қордаланған мәселелерді көтер алады және көтеруге міндетті. Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Құрметті көрермен, тікелей эфирде халық сөзі қоғамдық саяси ток-шоу. Бүгінгі қозғап отырған тақырыбымызға қатысты айтар ойыңыз не? Қояр сауалыңыз болса, міндетті түрде экранда көрсетілген нөмірге қоңырау шалыңыз. Сонымен қатар, хабарымыздың онлайн сауалнама қызметі де істеп тұр, яғни QR-код арқылы сіз төменде көрсетілген сауалға жауап бере аласыз. Ендеше ардагерлерді ардақтап жүрміз бе? Сауалнаманың қорытындысын хабардың соңында жариялайтын боламыз. Алдымен студия қонақтарымен таныссақ. Нұржан Нұрашев, Түркістан облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары. Рүстем Жұмабеков, Түркістан облысы, Түркістан қаласы және Сауран ауданының қорғаныс істері жөніндегі біріктірілген басқармасының тәрбие және идеологиялық жұмыстар тобының бастығы сержант. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Алдағы келе жатқан қос мейрам баршамызға құтты болсын. Еліміз аман, әрдайым жұртымыз тыныш болсын деген тілектеміз. Жалпы енді қан майданға, дүниежүзілік соғысқа жалпы Түркістан облысынан қанша азамат аттанған еді? Оның қаншасы аман қайтқан еді? Жалпы қазіргі таңда аймақта қанша Ұлы Отан соғысының ардагері бар? Нұржан мырза. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Айтып өткен жаңағы екі қос мейрамымыз құтты болсын, әр үйге құт мерекесімен келсін. Енді жалпы Түркістан облысынан Ұлы Отан соғысына 140 мыңнан астам адам аттанған. Ұлы Отан соғысына оның 70 мыңы елге аман есен оралды. Оның ішінде 51-і Совет одағының батырлары атанған. Оның ішінде біздің Қауымбаев Тоғанбай деген атамыз да бар, осы өлкенің азаматы. Енді қазіргі жағдаймен алатын болсақ, біздің облыста бүгінгі таңда 3654 жаңа Ұлы Отан соғысына ардагерлер тұрады. Оның барлығы Ұлы Отан соғысының қатысқан азаматтар емес. Мысалы, 11 азаматы жаңа тікелей Ұлы Отан соғысына қатысқан азаматтар. Жаңа өз жылдан жылға азайып келе жатыр ғой. Былтыр ғана мысалы сол кісілердің саны 15 еді. Сондай-ақ 121 адам Ұлы Отан соғысына қатысушылар мен мүгедектеріне теңестірілген, оның 2 адам қоршауда болған Ленинград қаласында тұрғандар қоршау кезінде, 2 адам кәмелетке жасқа толмаған кезінде концлагерь, гетто және басқа да мәжбүрлі түрде қамап ұстау жерлерінің тұтқында болғандар. Ал 118 адам қайтыс болған мүгедектердің әйелдері, яғни екінші рет тұрмысқа шықпаған азаматтар, 3510 адам тыл еңбеккерлері. Жалпы бүгінгі таңдағы жаңа мәліметтер осындай. Енді естіп жатқанымызша, биыл женістің 79 жылдығына орай еліміздің түкпір-түкпірінде екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлеріне арнайы бір реттік төлем беріліп жатыр. Әр аймақта әртүрлі сомада беріліп жатыр. Біздің аймақта енді бұл сома қанша болып тұр және де беріліп үлгерді ме? Негізінде осы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне жылда осындай бір реттік жәрдемақылар беріп отырады. Біз негізінде жаңағы республика бойынша 1,5 миллион беріп жатырмыз әрқайсысына. Ал оны айтылады мысалға 1,5 миллион деп, бірақ мысалға облыс көлемінен 1,5 миллион берсе, аудан көлемінен, сонан кейін басқа да қоғамдық ұйымдардан көптеген жаңағы ардагер аталарымызға көмектер беріп отырады. Жаңа негізгі бізде белгіленген 1,5 миллион теңге. Одан бөлек жаңағы айтып өттік қой, тыл ардагерлер бар, басқалар бар, олардың бәріне жаңағы
әр түрлі деңгейде қаржылай көмектер беріліп атыр аудан қалалық бюджеттерден. Я енді естуімше өзге аймақтарда енді 1,5 миллионнан 3 миллионға дейін беріліп жатыр екен. Ал біздің аймақта енді минималды 1,5 миллион екен. Бұл немен байланысты жалпы қалай белгіленді осы бір реттік төлем? Жаңа республика бойынша рекомендация дейміз ғой, 1,5 миллион теңге болсын деп осы соңғы жылдары не болып келе жатыр. Әр жерде әртүрлі болмасын деп сондай рекомендация қаттат түсіп жатыр, 1,5 миллион болсын. Сол бойынша біз 1,5 миллион белгіледік. Ал басқа өңірлерде өздеріңізде көріп жүрген жастар жаңағы телевидениядан, газеттерден, жаңағы интернеттен шығып жатыр. 3 миллионға дейін 2 миллион беріп жатқан басқа да өңірлер бар. Ол жергілікті бюджеттің есебінен берілетін болғандықтан жаңа мәслихат бар, өздері шешетін мысалы қанша миллион, қанша жәрдемақы берілетін. Жақсы, енді Сауран ауданы және Түркістан қаласы бойынша қорғаныс істері жөніндегі біріктірілген басқармасынан келіп отырсыз, иә? Рүстем Мырза, жалпы сіздің мекеме немен айналысады және де ардагерлерге қандай қолдау көрсетесіздер? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бүгінгі қонаққа шақырғандарыңызға алдымен алғысымды білдіремін. Келе жатқан 7 мамыр Отан қорғаушылар күні мен және ұлы жеңістің 79 жылдығын мен баршаларыңызды құттықтаймын. Бүгінгі таңда біздің қорғаныс істері жөніндегі біріктірілген басқармамыз Түркістан қаласы мен Сауран ауданының жастарын жаңағыда айтып жатыр қой, 18 жастан 27 жасқа дейінгі азаматтарымызды заң аясында әскери қызметке президентіміздің жарлығына сәйкес шақырып жатырмыз. Онымен қоса бана өзіңіз айтқандай ардагерлерге әрине ол манадай Ұлы Отан соғысының ардагері болсын, Ауған соғысының ардагері болсын, басқа да ұрыс қимыл соғыстарының ардагерлері болсын, бәріне бөліп жармай бірдей құрмет көрсетеміз. Олармен мысалы ардагерлердің Ауған соғысының бағанағыда айтып өттім ғой, тәжік Ауған соғысының ардагерлерімен бірге біз мынау қаламыздың жастарымен ылғи да әскери патриоттық жұмыстар өткізіп жатырмыз. Жақсы, Рүстем мырза, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, иә, сауалын тыңдап көрсек. Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен? Саламатсыздар ма? Отан қорғаушылар мейрамымен құтты болсын. Құттықтаймын, екі мырза келіп отыр екен. Менің сұрағым бар еді, мынау қазіргі теледидардан қарап отырмыз, соғыс ардагерлеріне, тыл ардагерлеріне жаңа мектеп оқушылары, студенттер барып, жаңағыдай қошемет көрсетіп, солардың үйінің тірлігін істеп жатыр, әйтеуір жаңа ауласын немен тұрып жатыр. Бір тәрбиесі мағыналы не деп ойлаймын, сондай нелерді құрметтеу деп ойлаймын өзім. Мен тағы сұрай істеген мына кісілерден жаңа айтып жатырсыздар ғой, аудандардан келген 1,5 миллион, 2 миллион деп жатырсыздар. Одан бөлек сондай ардагерлерге тағы қандай қызметтер көрсетіледі? Мысалға жаңағыдай курортқа тегін бару, немесе жаңағыдай сондай нелерді қандай нелер бар екен, тағы үкіметтің жеңілдіктер бар, соны айтып өтсеңіз. Жақсы, көп рахмет хабарласқаныңызға. Иә, енді жік-жіктеп тарқатып айтсақ, иә, алдымен мінекей сауал, бірінші сауал қателеспесем қандай еді? Қателеспесеңіз, бірінші сауал бағанағыда ардагерлерімізге жалпы айттық қой, мынау еріктілер тарапынан қандай қолдау көрсетеді тарапынан? Мысалы біз Түркістан қаласының және Сауран ауданының жастар орталығы бар, жастар ресурстық орталығымен бірге бірлесіп әрдайым сол ардагерлерге өзіміздің құрметіміз ретінде бағана айтып жатыр ғой көрерменде, ауласын тазалап береміз, керек құралдары болса, керек бағанағыдай өздерінің қалаулары болса, қолымыздан келгенше өзіміз көмектесеміз. Енді қаншалықты жиі өткізіліп тұрады енді бұндай шаралар? Негізі біз әр мереке сайын, әр мереке, мысалы соңғы мерекелер 22 наурыз өтті, үлкен мерекелердің бірі 22 наурыз күні ардагерлеріміздің үйіне барып бағанағыдай қал жағдайларын сұрап, қол ұшықтарымызды беріп, одан бөлек манағыдай тазалық бойынша көмектесіп кеттік. Енді бұл негізі жастармен бірге бірлесіп күнделікті өткізілуге болатын іс шара. Бізде алдымызда осындай әрдайым алып жүруімізге деген мақсатымыз бар. Осы ардагерлерімізді құрметтеп, ардақтап
мәз қылып деген сияқты ол кісілердің енді аз ғана ғана өз санаулығына ардагеріміз қалды, соларға үнемі көмек беруге тұрсамыз. Ал бағанағыдай курорттық бойынша тегін ем алуға, денсаулығын түзеуге қандай мүмкіндіктер бар? Жалпы жылына неше рет жолдама беріледі енді курорттық орындарға? Негізінде бағана айтып отырмыз ғой, бізде 1,5 миллион болса, кейбір өңірлерде 2 миллион, 3 миллион берді деп отырады. Біз жаңа, яғни сол арда, біз немен мақталанамыз? Біздің облыста 2 бірдей ардагерлер үйі мен мейір ардагерлер үйі бар. Олар жылына 8 мың адамға дейін қамти алады. Ол ардагерлер не үйінде қазір санаториялықтан кем емес, жағдай жасалған, барлық жағдайымен жаңа демала алады жылына 1 рет. Денсаулығында түзей алады, иә, сол жерде. Денсаулығында түзей алады, оңалту жасай алады. Одан бөлек жаңағы республика бойынша 2 не бар, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне арналған деген госпиталь бар Алматы мен Астана қаласында. Енді денсаулық көтерсе, ол жаққа да баруға болады. Ал жергілікті жердің бюджетінен әр жылдары мысалы өзіміздің санаторияларға да ана бюджеттерінде қаржы қаралған, жаңа сұранысқа байланысты өзіміздің жекеменшік санаторияға да олар емделіп тұрады. Негізінде жаңа біздің 8 мыңға дай адам қабылдайтын жаңағы 2 ардагерлер мейірі орталықтарымыз, біздің жаңағы ардагерлер үйі ешқандай санаториядан кем емес, қайта одан жақсы деп ойлаймын. Жалпы енді ардагерлер үйінде қандай жағдайлар жасалған? Жалпы ол жерге бару үшін арнайы бір өтініш жазу керек пе сіздерге? Қай жерлерде орналасқан ардагерлер үйі? Ардагерлер үйі негізінде бізде аудандық қалалық жұмыспен қамту бөлімдері арқылы барады. Яғни өтініш жазылады, өз заңға сәйкес өтініш жазылады. Бір жылдан бір рет баруға мүмкіншілік бар дедім. Ол бізде Сайрам ауданында орналасқан. Екіншісі мына Шымкент қаласында орналасқан, бірақ биылғы жылы жаңа облыс әкімінің тапсырмасына бойынша жаңағы онда Манкент жақтан жаңадан жаңа санатория сияқты салып отыр ардагерлер үйін. Мына қаланы тар жерден ана жерден үлкен көлемде мүмкіншілік болады көптеген емдер алуға, жаңа оңалту алуға, демалуға мүмкіншіліктері өте зор. Жақсы, енді бір реттік төлем жеңіс күні қарсаңында жыл сайын беріліп тұрады, иә? Бұдан бөлек енді тұрақты түрде беріліп тұратын арнайы жәрдемақылар бар ма екен, және де қандай салаларда жеңілдіктер қарастырылған ардагерлерге? Енді жалпы ардагерлерге жеңілдіктер жаңа несі дейміз ғой, жәрдемақылар бізде департамент бар, министрлікке қарайтын, сол арқылы төленеді менің білуімше. Бірақ мына соғыс ардагерлері 11 азаматымыз бар ғой, олар 500-ден артық қаржы алады. Ал басқа да зейнетақыдан бөлек, иә? Иә. Ал не алатындар, тыл ардагерлері дейміз ғой, олар өздеріне тиесілі кәдімгі өзі сияқты адамдармен бірдей жаңа зейнетақысын алады. Оған қосымша жаңа тыл ардагері ретінде тағы да әлеуметтік арнайы жәрдемақы алады. Яғни мына біздің соғыс ардагерлері басқа да азаматтар қарағанда жоғары алады. Оның енді сомасы әркімге әртүрлі, өздеріңіз білесіздер, пенсия сияқты. Жақсы, енді жалпы коммуналдық қызметтерді төлеуде арнайы бір жеңілдіктер қарастырылған ба екен? Енді бұрын мысалға заңда болды ғой, коммуналдық қызметтердің 50% төлейді деген сияқты мәселелер. 30 жаңа айтып отқан арнайы әлеуметтік көмектер, жаңа тыл еңбеккеріне арналған арнайы көмектер қаржылай сол жаңағы төлемдер жаңа қаржылай ауыстырылып отыр. Ол соның ішіне кіреді. Жақсы. Ол жергілікті жерден қаралықтан әр аудан қалалық бюджеттерден қаралықтан әртүрлі болуы да мүмкін. Соны қазір министрліктер қарастырып отыр, барлық облыста бірдей болу үшін. Жақсы. Енді елін қорғаған, жерін қорғаған неке қаншасы майданнан қайтпады, е? Қаншасы енді қанша қара шаңырақ қара жамылды дейік. Жалпы енді отанды қорғау патриоттық сезімнен басталады, е? Осы ретте Рүстем мырза, сіздердің тараптарыңыздан осы жастардың бойында ұлттық рухты көтеретін, патриоттық сезімді оятатын қандай іс-шаралар өткізіліп тұрады?
сужай айтып берсеңіз. Бізде, ну, жастарымызды патриоттық сезімін ояту бойынша, ну, қазір ардагерлеріміз жайлы болып жатыр ғой әңгіме. Ардагерлерімізбен бірлесіп, үнемі әскери патриоттық жарыстар, әскери патриоттық сабақтар, ну, ерлік сабағы деп аталады. Сол ерлік сабақтарын өткіземіз. Мысалы, мектеп қазіргі жылы Сағадат Нұрмағанбетов атамыздың және Рахымжан Қошқарбаев атамыздың 100 жылдық мерейлік күні. Соған арнайы, ну, Түркістан қаласының Сауран ауданының мектептерінде сол кісілердің өмір баяндары, сол кісілердің еңбек ерліктері және соғыстың кезіндегі өздерінің даңқтары бойынша сабақтар өткізілеміз. Бұл сабақтарға ардагерлеріміз, жаңа Ұлы Отан соғысының ардагерлері емес, әрине, банады кейінгі буын, қазіргі таңда Ауған соғысының ардагері бар, Тәжік Ауған соғысының ардагері, Таулы Қарабақта іс-қимылда қатысқан ардагерлеріміз бар, басқа да ардагер түрлері бар. Сол кісілерді тарта отырып, және қарулы күштеріміздің ардагерлер төрағасы бар, сол кісілермен бірігіп мектептерде осындай үлкен іс-шаралар өткіземіз. Бағана айтып өткендей, әскери патриоттық сайыстар дегеніміз биыл 2024 айбын 2024 атты әскери патриоттық сайыс Түркістан облысында өтті. Осы облысымыздың барлық аудан қалалары қатысты. Ол мына Төле би ауданы Бәйшешек балаларға демалдыру орталығында өткізілді. Сол жерде біз анадай жастарымызды әр түрлі әскери спорттық сайыстардан өткізіп, келешекте енді алдымызда келе жатқан республикалық жарысқа іріктеу жүргіздік. Бұның бәрі біз сенімдіміз, алдағы уақытта мектеп оқушылары болсын, одан кейінгі буындар болсын, бәріне әскердің қандай екені, әскери патриоттың болу керек екендігі, әскери өмірдің әскери өмірге деген көзқарастарына ықпал ететіне сеніміз. Бұл ықпалымыз келешекте жастарымыздың отанын қорғауға деген, отанына деген махаббатын күшейтеді деген сенімен әрдайым өткіземіз. Бізде алдымызда осындай жоспарлар көп. Бағанағыдай алдымызда жаз айы мезгілі келе жатыр. Мысалы, сол уақыттарда да жастарымызды осындай әскери жарыстарға тартып, әскери бағанағыдай сайыстар, әскери бағанағы конкурстарға тартып, өмірге деген әскери қызметке, әскери өмірге деген көзқарасын, ынта-жігерлерін арттыруға тырысамыз. Бұның бәрі алдағы уақытта жемісін береді деп сенеміз. Иә, шынымен де енді алдымыз жаз, оқушылар, мектеп оқушылары енді жазғы каникулға шығып жатады. Осы кезде енді жалпы жас ұрпақты, өскелен ұрпақты әскери бөлімдерге арнайы экскурсия жасап, әскери өмірмен таныстырса да болатын секілді, иә? Иә. Өйткені қазіргі таңда жастардың көпшілігі енді әскери өмірден, жалпы отан алдындағы борышын өтеуден қашқақтап жатады, иә? Иә. Қазір мана өзіңіз айттыңыз ғой, әскери бөлімдерге экскурсия бойынша біз осы көктем айынан күн жылығалы бері, мынау өздеріңіз білесіздер, Түркістан қаласында 6506 әскери бөлімінің 3-ші жедел мақсаттағы ұлттық ұлан әскери батальон, әскери бөлімі ашылды, ұлттық ұлан батальоны. Сол батальонмен бірге бірлесіп, басшылығымен мынау Түркістан қаласының барлық мектептерімен бағанағыдай жоғарғы сыныптарын тарта отырып, бағанағы әскери бөлімнің тыныс тіршілігін көрсеттік. Ол үлкен ықпал алып келді бағанағыдай, өйткені мектеп оқушыларына әрдайым сөзбен айта бергеннен көзбен көрген қайда көрімділік. Мысалы, қазір көп жастарымыз бағанағыдай әскери бөлімдер туралы дұрыс ақпараттар білмейді. Жоқ, ондай емес екенін біз растап бердік. Бағана әскери бөлімнің күнделікті тәртібін, тыныс тіршілігін, олардың жауынгерлік даярлықтарының өтуі, олардың бағана жатын тұрмыстық жағдайы, тамақтану жағдайы, бағана спорттық өздерін дамыту бойынша дайындық залдарын, өздерінің бағана жауынгерлік дайындықтарын, өздерінің бағанадай жауынгерлік кездегі іс-әрекеттерін көрсету арқылы біз сол әскери бөлімде ашық сабағын, ашық есік күнін
өткіздік. Алдағы уақытта тура осылай біз бүкіл мектептің оқушыларын тартсақ деген үміттеміз. Әскери бөлімімізге әрдайым қол ұшын беріп, жастарымызды тәрбие бойынша, патриоттық сезімін ояту бойынша бізге үлестерін қосып отыр. Иә, шынымен де қазіргі таңда енді Қазақстанның әскери бөлімшелерінің жағдай өте жақсы деп естіп жатамыз, иә? Тіпті әр сарбазға күнделікті гигиеналық заттарды, азық-түлікті өте сапалы, құнарлы азық-түлікті тағамдарды ұсынып жатады екен. Иә, бағана айтқаныңыздай, әр күні бағанада оқушыларымыз көрді. Тамақтың түрлері қандай деңгейде екен, жатын орындарын көрді. Олардың көзқарастары шынымен де өзгерді. Біз ойлағандай емес екен деген шешімге келді. Көп жігіттер әскери бөлімнің бағанадай бізде спорттық залдар бар. Сол залдарын көрсеттік. Нағыз ер азаматты күш қуатпен, өзіне үлкен рухпен оралуға болатын жағдайлар жасалған. Жақсы, енді келесі сауалға өтпес бұрын экранға назар аударсақ деп едім. Біздің тілшілеріміздің дайындаған арнайы бейне сюжеті бар еді. Ердәулет Шалаев күнделікті қызыл жалынмен арпалысып жүрген өрт сөндіруші. Алайда ел халқының басына күн туып, азаматтарымыз қарғын судың астында қалғанда қарап қалған жоқ. Алғашқылардың бірі болып 4 жыл бұрын Мақтарал халқына қол ұшын созса, биыл солтүстіктегі тасқынмен күресіп Түркістанға абыроймен оралды. Халыққа өзім қызмет етемін деп таңдап келдім. Таңдап келген жұмысым осы. Елге барынша қолдан келген көмек көрсету болды. Көмегімді аянбай көрсеттім деп ойлаймын. Қасымда әріптестерімде барлығы бірдей жұмылдырылып, бірдей қызмет етті елге. Ешкім аянып қалған жоқ. Аман есен отбасымызға оралдық. 12 мүшеміз сау, жақсы келдік. Осындай марапатқа ие болып отырық. Біздің міндетіміз енді халыққа қызмет. Барынша халыққа қызмет. Сондай ақ шара барысында қорғаныс саласына еңбек етіп, ел қауіпсіздігі үшін қызмет еткен 10 азамат облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды, ал 4 қызметкер ефрейтор шенін алды. Келесі кезекте Биманов Батырбай Бағланович. Қазақстан Республикасы өзі тәуелсіздігі 90-шы жылда тәуелсіздігін алғалы бері бірталай өзгерістерге болды. Оның алды, мысалы, сол кезде экономика құлдырап, жағдайы өте нашар тұрған, қазіргі кезде қарулы күштер заманауи әскери техникамен, заманауи құрал жабдықтармен, қару жарақпен жабдықталған. Оның бәрін игеріп, үйреніп, біліп алатын, білімді, іскерлі деген азаматтар керек. Сондықтан мынау тағдайдан әскери қызметтен қашудың қажеті жоқ. Ол әрбір азаматтың міндеті. Аймақ басшысы жиынға қатысушыларды мерекемен құттықтап, батыр бабаларымыздың даңқты жолын қазір өскелең ұрпақ жалғастырып келе жатқанын атап өтті. Қазақ халқы ежелден батырлық пен отаншылдықтың өшпес өнегесін көрсеткен. Ерлері намысты, айбарлы, қыздарлы ақылды, өжет болған. Қадірлі жерлестер, мемлекетіміз отаншыл, батыр, адал ұрпақпен толға берсін. Шекарамыз бүтін, аспанымыз ашық, күніміз шуақты, әскеріміз қуатты болсын. Әрдайым бейбітшілік салтанат құрып, Қазақстанымыз мәңгі жасай берсін. Отан қорғаушылар күні құтты болсын. Мұқым елдің мұғым қалқаны қарулы күштеріміздің құрылғанына биыл 32 жыл. Оның қарамағына ел аумағында орналасқан барлық әскерлер кіреді. Қазір қорғаныс министрлігінің құрамында 3 құрылымдық әскер бар. Олар құрлық әскерлері, әуе қорғаныс және әскери теңіз күштері. Мінекей, қос мерекенің қарсаңында біздің Түркістан облысының бүгінгі күннің батырларының еңбегі еленіп, неке керемет сый марапатқа табысталып жатыр екен. Жалпы енді жастардың бойында патриоттық рухты көтеру үшін не істеуіміз керек деп ойлайсыздар? Жастарымыздың әскери патриоттық рухын көтеру үшін мен өзім анадай тәрбиеші ретінде ата-анадан бастау керек. Ата-аналар
бала шағаны, баланы өсірерде, әр дайым отанға сүйіспеншіл қылып өсіру көріп, мейіріммен өсіру көріп. Сол кезде жастарымыз манадай ортаға сәйкес елімізге деген махабаты, өзінің бана отанға деген сүйіспеншіліктері дамы береді. Әрине, біздің тараптан мұндай жұмыстар, бана жарыстар, бана айта кеткенде жарыстар, бұл жерде жарыс дегенде де орындар береміз, бұларды марапаттаймыз, кубоктармен тағы не қыламыз. Сол сияқты жарыстарды тарта отырып, жастарымыздың көз қарасын әскерге деген өзгерту. Әскерге деген мейіріммен манады, әскер деген біздің тәуелсіздігіміздің тірегі. Дұрыс айтасыз, шынымен де тәрбиені отбасыдан бастау керек секілді. Жалпы енді өскелен ұрпақ бізге бейбіт өмірді сыйлаған осы екінші дүниежүзілік соғысының ардагерлерінен үлгі алу керек секілді. Нұржан Мырза, осы ретте сұрағым келіп отырған мәселе, жалпы соғыстан жаңағы мүгедек болып қайтқан азаматтар бар ма екен қазіргі таңда біздің аймақта? Жалпы оларға қандай көмек көрсетіліп жатыр? Негізінде жаңағы бірінші сұрағыңызға мен де қосымша жауап бергім келген еді. Негізінде жаңа әскеріміздің рухын көтеру үшін біз қазіргі ардагерлерімізді соларды құрметтеп, жаңағы Ұлы Отан соғысынан кейін келе жатқан басқа да ардагерлер бар, ерліктерін дәріптеп, бұрын біздің кезімізде мысалы армияға бармай адамдар ұялатын еді, негізінен не үшін бармай қалды, ауру ма деп ойлайтын еді жұрттар. Келген кезде барып мақтанышпен шығарып салып келіп алған кезде үлкен той болатын еді. Ал қазір сол дәстүрлер, например, сәл халық арасында қалып қойған сияқты, ол мақтаныш емес, демей кетіп қалады, келеді, оны біреу келіп дейді, біреу келіп естейсің, біреу кетіп баратыр екен келген. Ал бүкіл ауыл болып шығарып салатын кездерде болған еді кезінде, өткені мақтаныш еді, сол дәстүрлер қайта жалғасса екен дейміз. Енді жаңағы сіз айтып отқан Ұлы Отан соғысының ардагерлері деген, енді Ұлы Отан соғысының ардагерлері айтып отырмыз ғой, өзімізде 11 аға азамат қалды. 11 азамат енді барлығы мүгедектігі бар деп есептеуге де болады. Енді өзі жастары да соған келіп тұр ғой. Енді біразы 90-нан асып қалған болар. Жалпы 11-дің ішінде қаншасы 100-ден асқан? 11-дің оның 5-еуі 100-ден асқан. Ең кішкентайы негізінде 98 жаста, 96 жаста ең кішкентайы. Ол 90-нан асып қалған емес сол. Жалпы енді қазіргі таңда кез келген азамат енді 90 жасқа дейін жете бермейді. Енді бұл кісілер қан майданды көрген, қаншама ауыр қасіретті күндерді бастан кешірген, жалпы осы күнге дейін жетулеріне не себеп болды екен, не күш берді екен, қандай өмір салтын ұстанды олар, неліктен ол қалайша осылай 100 жасап отыр олар, қалай ойлайсыздар? Енді бұның бәрі Алланың қолында ғой. Өмір денсаулық манадай. Әрине, өмір деген Алланың қолында деп есептеймін. Ол бір жағынан енді бұл физикалық жағынан, еңбектің арқасы бар. Белсенді болу. Сонан кейін бір айтылатын осы қоғамда мәселелер бар. Мысалы қазір соғыс ардагерлерінің ең кішкентайы 97-те деп жатырмыз ғой үлкендер. И сондай басқа да тыл ардагерлер сияқты басқа да 100-ге келген азаматтар бар. Солар неге армияға бармады деген сияқты әңгімелер бар. Соғыс кезінде ол барлығы мысалға 100% армияға алып кетпеген, квотамен қалдырғандар бар. Мысалы үлкен завод, фабрикаларда жұмыс істегендер, даже мен естім, бір түйеші болған кісі бар екен, ол кісілерді мысалы бригада болған екен, түйемен не тасыған, арнайы квотамен қалдырған екен кезінде. Енді майдандағыларды азық түлікпен, керек жарақпен қамтитын енді халық керек болды ғой. Сондай азаматтар да бар. Ол кісілерді біз құрметтейміз. Ол кемінде тыл ардагері ғой ол кісілер. Негізінде жалпы тыл ардагерлері осындай сұрақ көп болады. Мен тыл ардагері емеспін, не деген. Жаңағы тыл ардагерлер дегеніміз
соғысқа барар кезде кемінде 6 ай жаңа еңбек стажы болу керек соғыс кезінде. Болмаса егінде ол кезде трудовой книга болмаған шығар жаңа еңбек кеңесі басқа да. Мысалы сол кезде өмір сүрген жаңа 2-3 адам айта куәгерлер болу керек. Енді ең 37 жылдан басталды енді еңбек ардагерлерде. 36, 35, 34-тен кейін бұлай қарай олардың бәрі немен өтті. Барлығы пошитыла келді. Ал 37-38 жылдар, мысалы 36 жылдар жаңағы қосымша құжаттар архивтен алып, сондай тыл ардагерлері ретінде белгіленді. Енді соғыс кезінде жаңағы отағасынан айырылған, жұбайынан айырылған жесір әйелдерге, оның отбасыларына арнайы бір көмек қарастырылған ба біздің мемлекетте? Иә, арнайы. Енді ол жерде былай айтылады, жолдасы қайтыс болып, екінші рет тұрмысқа шықпаған азаматтар деп. Біздің облысымызда ондай 118 азамат бар қазіргі таңда. Демек, екінші рет тұрмыс құрса, оған төленбейді арнайы. Төленбейді. Жәрдемақы. Ол отан тобында қаза тапқан жауынгерлердің жесірлері деп аталады. Ол кісілер де қазір мысалға бір жолғы жәрдемақы алды, ол кісілер де. Сондай-ақ енді ардагерлер тарапынан бізге пәтер беріле ме екен деген сауалдар, өтініштер түсіп жатады. Осы мәселе жалпы біздің аймақта қалай шешіледі? Енді жалпы біздің басқарма немесе біздің сала айналыспайды бұл басқарма, бірақ мен білем, өзі бұрыннан келе жатқан кезексіз жаңа алдыңғы кезекте деген тізім бар ғой. Тегін алады деген заңда жазылған. Соның ең төбесінде жаңа ең бірінші Ұлы Отан соғысының ардагерлері тұрады. Ал одан кейін жаңа аз қамтамасыз етілген көпбалалы аналар деп өзі бекітілген жаңа нысаналы топтағы азаматтар бар. Сонда ең бірінші кезекте жаңа соғыс ардагерлері алу керек. Сондай-ақ бізде енді ардагерлердің бірнеше санаты бар, иә? Ауған соғысының ардагерлері бар, Қарабақ ардагерлері бар. Оларға жалпы үкіметтен қандай көмектер қарастырылған? Және де оларда енді білуімізше осы жеңіс күнін бірге тойласақ деген ниеттері бар еді. Жалпы бұл мәселе қалай шешіліп жатыр? Енді негізінде мен жаңағы басқарма басшының орынбасары келіп отырмын ғой, бірақ мен өзім Ауған соғысының ардагерімін. Соған байланысты Ауғанстандар туралы мен білем, қалған нелердің олардың алатын қаржыларын басқасын білмейді екен. Мысалы Ауғанстанда қызмет еткендер бойынша айтсам, жалпы сол кісілердің 50%-ға жуығы жаңа мүгедектігі болып келгендер, немесе 40%, немесе осы қызмет етіп келгеннен кейін осы кезде соның әсері болар, әртүрлі әсері болар жаңа мүгедектігі бар азаматтар. Ол кісілерге ай сайын қазір 22 мың көлемінде спецпособие дейді, арнайы жәрдемақы алып отырады. Енді өте аз, иә? Қарап тұрсақ 22 мың теңге. Сондай-ақ жаңа бір жолғы жәрдемақы дедік қой, жаңа 1,5 миллион дедік. Сол бойынша 50 есептік көрсеткіш жаңа не болды барлық. Ол республика бойынша сондай хат болды, рекомендательный хат. Біздің облыс соны барлық облыста беруге мүмкіншілік болды, барлық аудан қалаларда 50 есепте көрсеткіш. Ал жаңа сіз айтпас Қарабақ, жаңа олардың да өздерінің арнайы мерекелері болады. Мысалы Ауған соғысының ардагерлері 15-ші ақпан болса, Семейдіңкі бір күні белгіленген, Қарабақтыңкі бір күн белгіленген кәсіби. Сол уақытта оларда бір жолғы жәрдемақыларын алады. Жақсы. Енді жыл сайын жеңіс мерекесі енді арнайы шерумен, әскери шерумен атап өтіледі, иә? Биыл енді еліміздегі ахуалға байланысты бұл шеру кейінге шегерілді, иә? Жалпы біз жеңіс күнін дұрыс тойлап жүрміз бе? Тиісті деңгейде тойлап жүрміз бе? Қалай тойлауымыз керек? Қалай ойлайсыздар? Биыл республикамыздың 11 аймағында төтенше жағдайлар жарияланғанына байланысты бұндай үлкен іс-шара ұйымдастыруға жоспар жасалған жоқ елімізде. Бірақ облыстық су баспаған аймақтар, төтенше жағдайлар жарияланбаған аймақтарда, мысалы біздің Түркістан облысында облыс әкімшілігінің
жоспарына сәйкес 9 мамыр күні Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне қайтыс болған мәңгілік естелік деген Женіс паркіндегі Женіс саябағындағы сол жерде гүл шоқтарын қою, құрмет көрсету, одан кейін өзіміздің әр аудандағы 11 ардагеріміз қалып отыр ғой, сол бойынша сол ардагерлерге құрмет көрсету, үйлеріне барып, қал жағдайларын сұрау. Әрине ол әрдайым жасалып жатқан жұмыс, бірақ олардың 9 мамырды әрдайым күтіп отыратын мерекелері, өздерінің қаншама еңбекпен, қаншама құрбанмен келген ол жеңіс, сол мерекемен шын жүрекпен құттықтау жоспарлануда. Бұл жерде бүкіл облыс әкімшіліктері, аудан әкімшіліктері, қалалық әкімшіліктер және біздің қорғаныс істері және бөлім басқармалар қатысады. Аудандық және қалалық басқармалар да бар. Сол сияқты сол іс-шара ұйымдастырылу жоспарлануда 9 мамыр күні. Жақсы. Қосымша айтып өтсем болады ма? Негізінде жаңа айттық қой, Парк Победасында жаңа Жеңіс саябағында гүл қою болады. Одан бөлек, мысалы, облыстағы 396 кітапхана мен 24 музейде Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған тақырыптық көрмелер мен еске алу шаралары өткізілетін болады. Сондай-ақ ұлы жеңістің 70 жылдығына орай ашық сабақтар, тәрбие сағаттары мамыр айының алғашқы 2 аптасында өткізу жоспарланған. Яғни жастарға жеңістің жаңа түсіндіруі жөнінде, басқа да патриоттық сезім ояту жөнінде жастарға әсіресе әртүрлі шаралар өте көп. Жалпы түркістандық ардагерлердің ерліктері жайлы енді біздің жастар қаншалықты хабардар. Осы ретте бір арнайы деректі фильмдер түсіріп, бір насихаттау керек сияқты, қалай ойлайсыздар? Жалпы біздің түркістандық ардагерлер қандай ұрыстарға қатысқан, қандай айтарлықтай ерліктері бар? Осы жайлы сөз қозғасақ. Біздің мысалы айтып отқаныңыз, орынды. Қандай насихаттау бойынша, мысалы, Түркістан қаласындағы Абдурасимов Немет деген атамыз бар. Қазір 102-де ол кісі манадай Берлин қаласында соғыста, үлкен соғыста болған жеңісті сол жерде, жеңіске жеткізген уақытында сол кісі сол жерде болған. Осы кісілердің манадай соғыста қалай болғандарын туралы бағана айтып отырсыз ғой. Біз жастарға жеткіземіз, манада айтып өткендей жеңістің құрметіне арнайы мектептерде соңғы күндер қалып отыр ғой, соған арнайы біз манадай Сағадат Нұрмағанбетов атамыз және Рахымжан Қошқарбаев атамыздың ерліктерін қайтадан жастарымызға жеткізу бойынша сабақтар өткізу жоспарлануда. Осы жеңіс күнінен ары қарай оқу жылы біткенге дейін ұйымдастырудамыз. Әрине, бана өзіміздің Түркістан қаласынан, облысынан кеткен ардагерлердің ерліктері бойынша да біз түсіндіру жұмыстарын өткіземіз. Қандай құрбандар бойынша ол соғыстың қандай зардап алып келгені, ол соғыстың қандай қиыншылықтармен жеңіске жетектегені туралы біз әрдайым өткіземіз. Алдағы уақытта бана айтып отыр ғой, Сағадат Нұрмағанбет, Рахымжан Қошқарбаевтың биыл 100 жылдығы болар еді ол кісілердің. Сол кісілердің арнайы жасаған ерліктері ешқашан өшпейді ол кісілердің. Соған арнайы біз келешекте, енді келешегімізде анадай мемлекеттік және наградалар дейді ғой, мемлекеттік наградалар, соларды сол кісілердің атымен береміз ба деп жоспарланған. Наградалар демекші, енді жоғарда айтып өттіңіз ғой, 102 жаста енді Берлин түбінде шайқасқан Немет Абдурасилов, енді түркістандық азаматымыз, ардагеріміз, енді 11 ардагердің бірі ғой. Жалпы енді ең соңғы арманымның бірі, жалпы ең жоғары орденді алуым еді деп өзінің бір ойын айтқан еді біз бір тілдескен кезімізде. Жалпы осы жайлы хабарларыңыз бар ма екен? Ол кісінің үйіне жақында ғана біздің министерстводан вице-министр келген. Сол кезде барғанда ол кісінің ұсыныстары, менің жасым басқаша, мен тағы да басқа бір қағаздарым болған еді жоқ деген сияқты не қылды жаңа, енді нені айтқан жоқ жаңағындай. Мен жоғары Совет одағының батыры деген алғым келеді деген ондай әңгімелер айтқан жоқ. Біздің басқарманың
мамандары, жаңа соксының атынан, жаңа или өзіміздің басқарманың атынан сокс туралы жаңа қосымша мәліметтер бар ма деп архивтен жаңа қосымша сұратып жасап жатырмыз. Оксының сұраған мәліметтері жаңағы менің жасым 105-те қазір, немесе басқаша анда не қылды бір. Қосымша мәліметтер алу жөнінде архивтен жаңағы мәліметтер алдырып жатырмыз. Жақсы, жалпы енді қазіргі таңда елімізде осы соғыс ардагерлерінің құқықтары қаншалықты қорғалып жүр? Бағанадай құқықтары демекші, ол кісілердің мысалы ардагеріміз бана айтқандай тек Ұлы Отан соғысы емес, жалпы бұл жерде әңгіме барса бана Ауған соғысының ардагері, басқа да ұрыс қимылдар соғыстарының ардагерлері бар. Оларға арнайы мемлекеттен бана айтып отырған жеңілдіктер қарастырылған. Сол жеңілдіктердің орындалуы және олардың сонда шын мәнінде сол уақытта сол аймақта ұрыс қимылдарда болғанын біз растау туралы анықтамаларын алып беруге, олардың құқықтары бар, біз сол анықтамаларын анықтап беруге, олардың әскери қызметте болғанын растау бойынша және оларға тиесілі жеңілдіктер бағанадай санаториялық айтып отыр ғой, санаториялық жыл сайынғы емделуге жіберуге, бана жыл сайынғы сауықтыру курорттарына, немесе бағанадай бір жылдық көмек әр соғыс ардагерлерінің өзінің мерекелік күндері бар. Сол уақыттарда біз сол кісілердің бағанадай өздеріне тиесілі жеңілдіктерін алуына әрдайым көмектесеміз. Жақсы, енді бүгін елордада президент арнайы мерекелік жиында осы қорғаныс істері қызметкерлерін, жалпы осы 7 мамыр, 9 мамыр мерекелерімен барша қазақстандықтарды құттықтап, осы әскери қызметкерлерді, қорғаныс саласының қызметкерлерін мерекелерімен құттықтап, олардың жалпы еліміздегі тұрақтылықты, бейбітшілікті сақтаудағы рөлдерін ерекше жоғары бағалап өтті. Жалпы біздің Қазақстанның қазіргі таңдағы әскери әлеуеті қаншалықты жоғары, қандай баға берер едіңіз өз басыңыз? Біздің әскеріміздің күш қуаты жоғарғы деңгейде, ел басымыз айтқандай, жоғарғы бас қолбасшымыз айтқандай, біздің әскеріміз қойылған тапсырманы орындауға әрдайым дайын. Біздің әскери қызметімізде тек қана ер кісілер ғана қызмет атқармайды, және онымен қоса әйел кісілеріміз де бар, әйел әскери қызметтеріміз де, олардың бәрі жауынгерлік даярлықтан жоғары деңгейде орындар алып жатыр. Анадай хал ауқаты демекші, әскер біздің қарулы күштеріміз әрдайым халыққа күн туғанда соғыстық жағдай болсын, бана төтенше жағдай болсын, бейбіт заман болсын, біз әрдайым қол ұшын халыққа беруге дайынбыз. Күні кеше енді елімізде көріп жатсыздар, авиабаза құрылды. Авиабаза құрылды. Бұлардың бәрі алдағы уақытта бағанағыдай төтенше жағдайлар жарияланған жағдайларда енді ондай замандар бола бермесін. Мынау мысалы кешегі су басқан аймақтарды көріп жатсыздар, қарулы күштеріміздің бәрі бос отырған жоқ. Әрдайым жан жақтымыздан бана су басқан аймақтарға қызметін жасауға аттанды. Жақсы, енді бізге берілген эфир өз мәресіне келіп жетті. Енді біздің көрерменге айтар тілектеріңіз болса? Айтыңыз. Негізінде мынау айтып өткен жаңағы Отан қорғаушылар күні және Ұлы Отан соғысының жеңісі бәрімізге құт мерекесімен келсін. Енді мереке деп отырмыз, бәріне әр үйге жақсылық, қуаныш сыйлаймыз. Мына ардагерлерді ардақтайын дегім келеді. Ардақтайық. Мынау алдымызға келе жатқан ертеңгі 7 мамыр Отан қорғаушылар күнімен шын жүректен және ұлы жеңістің 79 жылдығымен барлық ардагерлерді, барлық тұрғындарымызды, барлық азаматтарымызды құттықтағым келеді. Әрине мынау еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын, оларға тек бейбітшілік заман тілеймін. Мынау бейбіт заманның
біздің болашақ жастар, болашақ ұрпақ, бейбіт заманның ардагері, көк аспанның ардагері бола берек. Елімізде ешқашан соғыс болмасын деп тілейміз. Әрине, елбасымыз аман болсын. Рахмет, көп рахмет. Шынымен де қос мереке келіп жеткен баршамызға құтты болсын. Елімізді, жерімізді қорғайтын ер азаматтарымыз аман болсын. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өз мәресіне келіп жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.